Шақарда тағы екі жаңа саябақ пайда болады нұрсая және самалық шамауданда жаңа демалыс саябақтар салынады қазіргі таңда нұрсаядағы саябақ құрылысына жобалау сметалық құжаттама жасақталды мемлекеттік сатып жұмыстары рәсімделіп жатыр нұрсая шағынаудандағы саябақ колледж артындағы 5 гектар аумақта орналасады онда жүргізушілерге және веложүргіншілерге арналған арнай жолақтар жарық шамдары көлік қою тұрақтары бұрқақ және аумақтың ең көп бөлігіне қаланың топырағына екемделген көшеттерді көптеп отырғызу қарастырылған бұдан бөлек самал мөлтек ауданында салынатын саябақ құрылысының құжаттамасы жасақталып сараптамаға енгізілді онда тұрғындардың салауатты өмір салтын қалыптастыруына бағытталған футбол баскетбол және волейбол алаңдары ашық теннис және жаттығу алаңы салынады сонымен қатар жарық шамдар орнатылып талдар егіледі